Кейде бәрін ұмытып, жай ғана бөлмені қиратқым келеді. Өзімді ұмытып, өлеңді ұмытып, ұйқасты, пішінді, көлемді ұмытып, сені, сосын әлемді ұмытып, жай ғана бөлмені қиратқым келеді. Бір-біріне ұқсайтын ақылдарды ұмытып, бір-бірінен аумайтын ақындарды ұмытып, тіпті енді ғана ұйқыға жатқан анаңды ұмытып, ұйқыда жатқан санаңды ұмытып, күнәлі ғаламды ұмытып, жай ғана бөлмені қиратқым келеді. Мың рет терілген нөмірді ұмытып, мың рет бұзылған көңілді ұмытып, өлім мен өмірді ұмытып, жай ғана бөлмені қиратқым келеді. Төсінен жыр сауған бөктерді ұмытып, балқурай бүр жарған көктемді ұмытып, бүгінді, болашақ, өткенді ұмытып, жай ғана бөлмені қиратқым келеді.